Бүгін Астана банктің жер-жердегі филиалын салымшылар басып алды. Барлығы қаржылық қиындықтарға тап болған банктен ақшалуға келген. Бірақ банктің қаржы төлеуге толық шамасы жоқ. Ал Шымкентте тіпті шағым береміз деп шу көтергендерді басу үшін банк өкілдігі қарулы күзетте шақыртқан. Қызметкерлер мен салымшылар арасындағы дау-дамайды тұтынушылар бейнетаспаға жазып алыпты. Бұл бейне жазбаны Астана банктың Шымкенттегі салымшылары түсірген. Өткен айдың соңында банк өкілдігі 2 мамырда қаржы беріле бастайды деп сендіргендіктен салымшылар бүгін қаржысын алуға келгендерін айтады. Алайда қаржы жоқ деген мамандардан оның себебін бірнеше сағат бойына біле алмағандар ашуға булыққан. Дәл осы сәтте өкілдік басшылығы себебін түсіндірудің орнына қарулы күзет шақырып, тарқаңыздар деп күш көрсетпек болды дейді салымшылар. Оперативная группа екі кісімен автоматымен келіп, басымызда қақ басымызда тұрып алып, автоматын заряжать етіп тұрып алған. Ол аздай бір уақытта милиционер шақырды. Өкілдік басшылығын дұрыс жауап беруден жалтарды деп кінәлағандар ақыры жазбаша шағым беруге қол жеткізіпті. Онда да шағымның көптігін алға тартқан мамандар жауапты аз күтпейсіздер деп емеурін танытты дейді. Ал салымшылардың дені қаржыға аса мұқтаждықтарын айтады. Дәл қазіргі кезде бір тиын ақшамызды аламай отырмыз. 15 мыңды да 5 мыңды босатпай отыр банкі. Менің банкідегі чөтті ақшамды інім мен келінім осындай ауыр жағдайда авариядан больницада жатыр. Соған маған срочно данный момент операцияға ақша керек. Мән-жаймен кеңірек таныспаққа жасалған әрекетіміз нәтижесіз болды. Себебі түсірілім тобын күзет ішке кіргізбеді. Банктың Шымкенттегі өкілдігі әзірге жағдай түсіндіруден бас тартты. Есесіне баспасөз ақпаратын таратып, онда Астана банкі уақытша шектеуді 1 маусымға дейін ұзартатыны көрсетілген. Қауқарлы инвесторлармен келісудеміз деген банктың мамандары жағдайды реттейміз деп салымшыларын сабырға шақырған. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.